14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санында. Сәбилерге арналған бас киімді тігіп үйренеміз. Балабақшаға әліпби енгізілмек. Қант диабетінің алғашқы белгілері. Мағыналы есімдер. Шебердің қолы ортақ. Тігінмен айналысу, екінің бірінің қолынан келе бермейтін нәрсе екені шындық. Дей тұрғанмен, адам бойында азап қызығушылық пен қалау болса, кез келген күрделі іске бейімделе кетуі анық. Біз бүгін сәбиге арналған бас киім тігуді үйренеміз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін жаңа туылған балаға арналған бас киім тігетін боламыз. Ол үшін біз трикотаж матасын таңдап алдық, себебі жас балаға тігістер бататын болғандықтан ауа өткізгіш әрі ыңғайлы созылмалы мата. Оны әрлеуге мынандай кружеваны қойсаңыз да болады, немесе тастармен де тіксеңіз болады. Бізге ол үшін біздің трикотажымыздың ұзындығы 18-19 сантиметр болса да жеткілікті. Ал ені бойынша 16 сантиметрді белгілеп аламыз. Тігіс қосымшасымен бірге. Бір жағы бүгілген болу керек біздің матамыздың. Төменгі жағын түзулеп кесіп аламызды. Биіктігі 19 сантиметр белгілеп аламыз. Және сол 19-ды бүктілген біздің өзіміздің матамызды бірге тағы да бір бүктейміз ортасына. 19 сантиметр тура ортасынан белгілеп аламыз. Одан кейін жоғарғы жағын 'L' тәрізді етіп сызамыз. Дәл осы сызып кесіп алғанымызды кружеваның үстіне қоямызды бірме-бір қайталап бірге кесіп шығамыз. Ал енді біз екінші қиындымыздан түзу жолақша қылып кесіп аламыз. Оның ұзындығы біздің бас киіміміздің ұзындығына сай келу керек. Бұл жерде 16 сантиметр. 16 сантиметр немесе одан аз қылып сызып алсақ болады. Біздің жағдайымызда 15 сантиметр. Жолақшаның ені өз қалауыңыз бойынша біздің жағдайда 7 сантиметр. Енді пішіміміз дайын, тігінге кірсейік. Ал енді тігісті бастаймыз. Жаңа пішіп алған бөлшектерімізді оң бетінен қойып, бірінші кружеваны қойып, оң бетінен трикотажымызды қоямыз да, оң бетімен беттестіреміз. Содан кейін тор машинкамен тігістерін бірге торлап шығамыз. Ал енді жүргізген тігісімізді сетінен кетпес үшін
бірлет жақсылап кейіп қоямыз. Ал енді жылақшамызды алып, оң бетмен беттестіріп, бір тігіс жүргізіп шығамыз. Ал енді жаңа біріктіріп алған жолақшамызды екіге бүктеп, оң бетімен қайырып дайындап аламыз. Ал енді дайын болған жолақшамызды бас киімнің ішіне кіргізіп, тартып отырып, оверлокпен жүргізіп шығамыз. Ал енді тігісіміз сетіне кетпеу үшін тағы да бір рет түйіп аламыз. Мінекей жас сәбиімізге арналған бас киімімізді аяқтап тігіп бітірдік. Көріп отырғандарыңыздай, нәрестеге арналған бас киіміміз дайын болды. Мұқият қараған болсаңыздар, мұны тігу аса қиын болған жоқ. Уақыт бөлер болсаңыз, сіздің де қолыңыздан келеріне сенімдіміз. Балаларды мектепке даярлау ата-аналар үшін ең өзекті мәселе. Қоғамда талқыланып жатқан маңызды тақырыптардың бірі де осы. Осыған орай, еліміздің білім жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізіліп отыр. Яғни, 2019 жылдан бастап, мектепке дейінгі даярлық тобы әліппе оқулығынан білім алып, сауат ашатыны жоспарланған. Әліппені балабақшадан бастап үйретудің тиімділігі қандай? Әліппені балабақшада өтудің жаңа жобасы бойынша балаларға өте тиімді деп ойлаймын. Себебі, әрбір бала балабақшадан әріптерді үйреніп, жазылым, оқылым, тыңдалым бойынша үйреніп, мектеп табалдырығын аттайды. Әліппені үйрету барысында қандай әдістер қолданасыздар? Бұл әліппе пәні бойынша біз үнтаспа арқылы үйретеміз, интерактив тақтаны пайдаланамыз, балаларға өте қызықты, жаңағы қолмен, жаңа жіппен жазу арқылы әріптерді жақсы меңгереді. Үнтаспада берілген ойындарды қызығып ойнайды. Яғни бала мектеп табалдырығын әліппені оқуды толық меңгеріп барады. Жазу дәптерінде каллиграфиялық жазумен жазамыз. Ол әрбір ата-ана үшін де тиімді. Себебі бірінші сыныпта балабақшадан әліппен үйренбеген бала, мысалы, жазуға келгенде қиналады. Жаңағы көркем жазуға келгенде. Ал егер ол балабақшадан үйреніп барған бала, бірінші сыныпқа барғанда оған жеңіл тиеді. Оңай ары қарай алып кетеді. Балалар біздің болашағымыз. Оларды білімге ерте баулу заман талабы. Бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық деп Ыбырай атамыз айтқандай, баланы кішкентайынан білім нәрімен сусындату әрбір ата-ана мен тәрбиешінің негізгі міндеті. Қант диабеті ең кең тараған эндокриндік аурулардың бірі. Қазіргі уақытта дүние жүзінде 371 миллион адам қант диабетімен ауырады. Ал елімізде 273 мың адам осы ауруға шалдыққан. Олардың 17 мыңы балалар мен жасөспірімдер. Қант диабетінің алғашқы белгілерін қалай білуге болады? Алғашқы белгілері бірінші шөлдейді. Суды көп ішеді. Суды ішкен сайын су бойына тұрмайды да, кіші дәретке тез жүгіреді. Күніне 7-8-10 шақты рет барады. Суды 9 литрге дейін ішеді. Сол 9 литрді бойынан шығарады да. Диабет деген сөз, грек тілінде бойында тұрмаймын деген сөз, өтіп кетем деген сөз. Сонда ішкен суы адамның бойынан өтіп шығып кетеді. Екінші шөлдеуден басқа әлсіздік. Өзінің шаруасын істей алмай қалады әйел адамдар. Мектептегі балалар мектепке бара алмайды әлсіздіктен, оқуды үлгіре алмайды. Бұл әлсіздік
болады. Үшінші белгі, егер уақытында емделмесе, ацетонның еш шығат аузынан. Ацетонның. Өйткені организм кетонменен, ацетонмен уланат. Уланғаннан кейін олар комаға түсіп кетеді. Кома деген сөз ұзақ ұйқы. Ұзақ ұйқы кетіп қалады. Қазақтар осы ауруды сусамыр деген. Және де ең жиі кездесетін несі бұл тұла бойы құрғақтайды, кебу болады, еріні кебеді, тыныс жолдары кебейді. Сосын соның әсерінен демалу қиын болады. Демалу қиын болады да, ол науқастар пульмонологке, өкпе ауруының дәрігеріне барады. Және де салмағын тастайды. Салмақ тастайды. Бір айда 10 килограмм, 7 килограмм, 12 килограмм. Ойбай, сен жүдеп кетіпсің ғой деп баламау деп жатады. Сол қант диабетінің әсеріне. Қант диабетінің қанша түрі бар және оны емдеуде қандай жеңілдіктер мен алдын алу жолдары қарастырылған? Диабеттің екі түрі бар. Бірінші типті бірінші түрі, екінші типті екінші түрі диабет. Екеуі оның айырмашылығы жер мен көктей. Негізгі бірінші типпен ауыратындар жастар, балалар және үштен туа қант диабеті болып ауыруы мүмкін. Сондықтан да біз қазір шаралар неге қолданып жатыр? Қант диабетін ерте ақтамалау, диагнозын ерте қойса, қант диабетімен ауыратын науқастардың көп уақытта алдын алуға болады. Мұндай дертке шалдыққан науқастарға қандай диета ұсынылады? Диетаға отырып, аз-аздан бірнеше рез тамақ ішу керек. Бұл және де майлы тамақ жеуге болмайды. Сосын қуырылған тамақ жеуге болмайды, және құрамында ұн бар тамақ жеуге. Ағарған жеуге болады. Творог жеуге болады. Күнде бір картошка жеуге болады. Палау жеуге болады. Еттің семіз емес түрін, әсіресе жылқы етін жеуге болады. Жылқы еті, балық жеуге болады. Жұмыртқа жеуге болады. Сонда қант диабетімен ауыратын адамды байқадыңыз ба? 10 түрлі тамақ бар. Ол аштыққа ұрынбайды. Негізгі емі ол диета. Диета деген емдом. Тағамды бірінші не? Қантты заттар жеуге болмайды. Құрамында қанты бар. Өйткені өзінің организмінде де глюкоза өте көп. Қант өте көп, қанттың деңгейі өте көп, сондықтан оның үстіне тағы қосса, деңгейі өте жоғары кетеді. Сондықтан бал, қауын, қарбыз, жаңағы жүзім, сықылды заттарды жеуге болмайды. Екінші, оннан жасалған нәрселерді жеуге болмайды. Оннан жасалған. Бұл еттің наны, сосын лағман, манты, біздің жаңағы сүйікті тамақтарымыз, оларды жеуге болмайды. Шектен тыс тамақ жемеу керек. Артық салмақ, семіздік денсаулықтың белгісі емес. Елімізде диабеттің бірінші түрімен ауырғандарға трансплантация қаншалықты сәтті жасалып жатыр? Дүниежүзінің ғалымдары қазір қант диабетін емдеудің жаңа жолдарын іздестіріп жатыр. Вета клеткіні ауыстырып салу, трансплантация. Вета клеткіні трансплантациялау жолдары бізде енгізілді. Астанадағы республикалық медициналық орталықта жаңағы инсулин шығатын Лангенгарс аралшасын науқастарға енгізіп солай емдеп жатыр. Оның нәтижелері бар, нәтижелері бар. Келешекте мүмкін ол жақсы нәтиже беріп, қандағы қанттың деңгейін түсіруге көмектесетін ол рас. Бірақ оны әр жыл сайын бір рет, 6 айда бір рет салып тұру керек. Едіге, көне түркі тілінде жақсы, игі, асыл текті, бетінен нұры тамған деген мағынаны береді. Ел ішінде сирек кездесетін есімдердің бірі. Түрлері Едігей, Едіген. Сұңғат – арабтың сән-аға сөзінен шыққан есім. Шебер, шеберхана, өнер деген мағынаны береді. Жаңа туған сәбиге он саусағынан өнер тамған шебер болсын. Ел жұртына пайдасы тиер азамат болсын деген ниетпен қояды. Мұхит – араб сөзі.
бәрін қамтушы мұхит, яғни су қабаты деген мағынаны береді. Қазақ бұл есімді жаңа туған сәбиге құшағы кең, бәрін қамтыған жан жақты білімді азамат болсын деген ниетпен қояды. Ел ішінде жиі ұшырасатын мыспылардың бірі. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.